10 тамыз қазақ руханиятының халыбы ұлы ойшыл Абай Құнанбайұлының туған күні. Биыл кемеңгер тұлғаның дүниеге келгеніне 380 жыл толады. Осыған орай Таразда Абай мұрасына арналған әдеби кеш өтті. Толығырақ әріптесім Гүлзат Сейдуллақызы айтып береді. Іс-шараға жиналған жамбылдықтар алдымен Абай Құнанбайұлының рухына тағзым жасап, ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Абай Құнанбайұлы ең алдымен ақын ағартушы, ол қазақ әдебиетінің негізін қалаушы. Мұнымен қоса философ, композитор, аудармашы, саяси қайраткер. Ол дала даналығы мен терең ойдың, рухани кемелдіктің символы. Бүкіл Қазақстанның барлық өңірлерінде осы сәтте, осы уақытта, бір мезгілде бүкіл қазақ елі сол Абай тойын бастап кетті. Құтты болсын. Қазақтың маңдайындағы тағдыры, бүкіл болмысы Абайдың қай өлеңін алып қарасаңыз да сол жерде тұнып тұр. Барлығы Абайдың тойында осы нәрселердің бәрі көріну керек, айтылу керек, ұрпаққа ұлағат болу керек. Әдеби кеште ұлы тұлғаның шығармалары көпшілік назарына ұсынылды. Ал поэзия сүйер жастар қаламгерге өз өлеңдерін оқып, ақынның қара сөздерін айтты. Түйін-түйіп, қара сөзбен қатпарлап, мағынасын ой жетерсін астарлап, әр сөздері алтын болып жазылған, түсінерсін сөз құдіретін саралап. Адалдықты, әділдікті ұстанған, бас иіп бір құдайға бой ұсынған, мұсылманның 5 парызын орындап, зекет беріп қағылықтан қалмаған. Абайдың дүркіреген тойы болса, қалайша ел қол соғып қуанбайды. Басымды еп сіздерге сәлем бердім, ол Абай құрметтегендей, Құнанбайда Кеш соңында кітапхана қызметкерлері тың жанр, Абайдың қара сөздерінен үзінділер оқып, шараны рухани тереңдікпен түйіндеді. Гүлзат Сейдуллақызы, Байғани Бүркітбаев, Айқын ақпарат.